abad masih yang kekurangan sistem harapan dengan domba. Газ плитамызда опыртылатын дамоходтың орныға қойылып кеткен шок жүрек аварийный состояние. Пожарныйдан келеді, пожарный аварийный состояние. Горгазға мұражат қылсақ, горгаздың басылығы мені қылмайма оны құрушымыз Оразбаяға өзгертіп беру керек федератив. Не үшін мына жайғыды тапсырып жатырғанда біріншіден пожарный қол қойылады актқа, екіншіден горгаз қол қояды акт. Шамам 8 миллион тұратын қатын қызбен қалай алып қоямын. Мені не телефонға түсіріп алмайсыз деп өздеріңізге тапсырамын. Ассалаумағалейкум, алейкум президент Шавкат Нұраманович Мырзаев. Біз мінекей Қужөлі тұманынан абат массив яңғы құрылған сіздің қарабарыңызбенен домдамыз. 16 қожалқы 2 этажда. Біз қышлақ құрылыс, нұқыс қышлақ құрылысының шартнама түздік. Пудыратшы Қарақалпақ автодизел сервис кемшер Шахаташ. Жимұратов Оразбай аға бұл құрдығы жайларды біз 17 жыл октябрь айында кірдім қақтан жылдайлар осыннан бері мәселелеріміз еш шешілмей жатыр. Біздің асфальтымыз бірінші очередьте 3 жыл давамында асфальт деген зат жоқ, мұражат қылмаған жеріміз жоқ. Нұрқыз прокуратура, Қожайлы прокуратура, Ташкенге шықтық, Мұңғайам шықтық, құры ответ келеді, қылынып жатыр деген ответ келеді, басқа жоқ. Жабы көрініс жоқ, мінекей өзіңіз көрердіз, қазақстанда ауқалымызды төмен болып тұрды. Біз сол асфальт үшінен пұл төлеп отырмыз сол кредиттерге. Кем темірленген деген жайларымыз, кем темірленген семьялар тұрады. Жай кесе кредитімізге жеткізе алмай қаламыз төлеуге. Біріншіден, екіншіден подвалымыздың ауқалын көрсеңіз аянышты. Кеше жауын жауғанда подвалды су басып кетті. Шкатурка деген зат қылынбаған, сондай қалынған. Жайған саптарына? Іш подвалда ем. Онан кейін мына төрт қожалыққа бір котел қойылған. Оның күші жетпей жатыр, жанып пожар болып жатыр уже деген. Мүмкін емес, 2 жылдан істетілмей жатыр, пожар болып жатыр. Өзің өзі жанып кетеді котеллар. Сыпатсыз қойылған ба, ояғын біздер бір зат дей алмаймыз. Онан кейін біз аптадар уже 15-тің 9-ында тұрсам, біздің газ плитамызда опыртылатын дамоходтың орныға қойылып кеткен шөпшік аварийный состояние. Пожарныйдан келеді, пожарный аварийный состояние. Горгазға мұражат қылсақ, горгаздың басылығы мені қылмайма оны құрушымыз Оразбай аға өзгертіп беру керек федератив. Не үшін мына жайғыды тапсырып жатырғанда біріншіден пожарный қол қойылады актқа, екіншіден горгаз қол қояды актқа, ешқандай кемшілігі жоқ деп қол қойылып жатыр дәмізатқа. Горгаздың басшылығына барсақ, Полат Хасановқа, Полат Хасанов менде тілхаты бар Оразбайдың дейді, бірақ ол зат әмелге аспай жатыр. Біз прокуратураға ем кірдік, білмейміз, бізге ижаби жәрдем беруіңізді сұраймыз. Освещение жоқ, кеште күн батқасын біреу танымайды, маңайыңнан ұрып кетсең білмейсің бұл жерде, қараңғы түнек болады. Мына детский площадкамыздың қалы мынау. Негізі мына асфальттың ақшасы бар ма? Негізі төленген, дұрысуға түскен, бірақ оны жеп қойған. Кім жегенін білмеймін, сіздер түсінбеймін. Сіздерге ешкім түсініп беріп жатырған жоқ. Бірақ соны енді әлі де міне көріп тұрғанымыздай жермен тұрыпты. Ал ол дұрысудың адамдарына, өзіміздің Қожайлы әкімиятына бәріне шығып жатырмыз. Бірақ бір сөз бітіріп береміз, бірақ бітірмейді. Келеді де тек міне топырақ түсіріп жатыр, тонналап міне
бірақ бұл жерде қанша неше қожалық жасап жатыр, оны бір қазір өздеріңіз көріп түсініп аласыз. Ал подъездеріміз, жайымыздың ішінде кемшіліктерді өздеріміз жөндеп алдық. Көп, оны айту жеткізу мүмкін емес. Ал бірақ мына сырттарымыздың өзі, ал мына канализацияны енді айту оны түсіндіре алмаймын да. Мысалы, оны бар ма? Негізі қышлақ құрылыс инвестко фирмамыз. Соның технозорлары келіп түсініп көру керек еді. Оны да көрген жоқ. Негізі бастана. Біздер 2017-те салынды, біздер кірмедік 2017-те екінші дом. 2018-де кірдік. Оны да шала бітіріп кетті. Біздердің подрядчигіміз Октам деген Төрткөлский. Ол подрядчик келіп бір хабарды алған жоқ. Мына котелдарымыз жанып жатыр, міне ішін өтірік емес. Уже 4 подъезд міне. 16 қожалық, 4-өнің де котел. Бірақ қыста дұрыс шыға алмайсың. Обязательно ремонт шақырасың болғаны. А канализациямыз өздеріміз істетіп жатырмыз, тығылып жатыр, кетіп жатыр. Сонша. Енді соған біздер сұранамыз. Мына осы жерде жасап жатырған сонша халық көмек беруіңізді, келіп түсініп көруіңізді. Кешеде жақында бірінен сол Ташкенттен адам деп келді, тексерді, қолында ақ қағаздар бар бәрінің. Нөкістің адамдар келіп жатыр, бірақ ешкімнен нәтиже жоқ. Біздердің қолымызда письмолар бар. Негізі біздер виртуал қабылхана, Өзбекстан 24 бәріне жібергенбіз письмомыз, бірақ дұрыс ответ жоқ. Енді сізден бір өзіміз осы жерде жасап отырған халық сұранып жатырпыз. Осы туры сөзімізді, нәтижемізді дұрыс шешіп, дұрыс жетуіңізді өзіңізден сұранамыз, басқа ешкімнен емес енді. 3 жылдан бері шаршадық, жығылдық. Солша халық 30-шы үйім күні дұрсудың зам главный инженер Бахадыр деген бала бәде беріп кетті. 30-шы үйім күні келіп асфальтыңызды бітіріп беріп кетемін деп. Міне уже үйір кірді. Үйінде бәде майда бәде беріп кетеді. Үйінің 30-ына асфальтымыз төселіп болады деп. Телефон қылсақ телефонымызға жауап бермейді. Бұл бізде қағаздарымыздың бәрі бар. Барып жаңағы сұранып, көмек сұранып, бәріне жазғанбыз. Ташкентке де, Нөкіске де, осы елде қоймай. Бірақ ешкімнен туры нәтиже жоқ. Көріп тұрғаныңыздай, 2017-те кірсек, қазір неше? 2020 уже көріп тұрғандай. Оған айтудың да айтып жетір алмаймыз. Мана өзіңіз көріп аласыз, көрсетеді қазір. Бірақ кредитті уақытына төлеп отырсыз. Кредит төлеп тұрмыз. Тиын төлеп тұрмыз. Ол кредитті алып қоймайды. Дәрі банк звонок қылады. Кредитіміз уақыт өтіп жатыр, сұрау керек. А Свет карты да ол алып тұр. Болмаса қазір мифта кетті, автоматически өшіп тұрды. Уже қазір 100 мыңнан өшіп тұрды. Ол сөздің шыны. Ол жасырудың керегі жоқ. Электронный қойына сұрақ тоқ өшіп қалады. Электронный счетчик қойылды да компьютерге жазылған. Біздер енді жаңағы джекке де қосыламыз деген өздеріміз халық сұранып отырыппыз негізі. Бірақ джекке біз қосыла алмаймыз. Ақырына қышлақ құрылыс инвестмент договорда тұрдық қой. Кейінгі жарты неміз бар екен. 5% істеп беру керек кемшілік. Кемшіліктерімізді. Ал бірақ оны соны сұрандық біздер кеше. Келбет келемсіздерді олардан жоқ деген жоқ. Қышлақ құрылыс инвестмент директоры келді атын білмейді сұрамай қалыппыз. Бірақ келіп кетіп жатыр, келуіңіз жоқ. Өздерің келіп төбесін көрсетіп кетеді болған. Кеше 9-шы майдағы жауында. Неше жыл болды жүгіріп жүргеніңіз кім? Ал 3 жыл. Тамамында. Бұл салынмастан әлі де жүгіргенбіз, салынғаннан кейін де жүгіргенбіз. Кеше 9-шы май, неше майлардың ішінде жауында, жауын шашын қатты болды. Мына боковой домның боковой жерлерден дұрсудың арамлары қазып ала берген, біз асфальт тұрып жатыр ғой деп қуанып жүре бергенбіз. Суымызда біздердің суымыздың насосы бір насос. 16 қожалыққа бір насос қойып кеткен. Ол насос осы 2017-тен бері бұзылып жатыр, бұзылып жатыр. Неше рет алып қойдық? Екі рет алып қойса, кем тәмірленгенде біздерді негізі чистый документ арқылы тексеріп кіргізген. Өзіміз ол жағынан проблема тек бұла екі домда ма или хамме домда бар ма? Хамме домда. Енді ана жоқ. Я бізде екі домда, сен екі домда айтып отырсың. Мына 15 қожалық жер жай, мысалы, 2 сотық. Олардың проблемасы көп, енді өздері білмеймін, шықпады. Біздердің бірінші очередь асфальтымыз. Асфальт, освещение, на детские площадки. На площадкаға жауын жауса, аға негізі насос бар ма? Ая кіріп кетеді. Әр домға негізі қойылу керек. Соны негізі бізде сұранамыз, автоматически сөздің көп сөз керек емес. Негізі біздер сұранамыз Ташкенттен өзінің осы жайдың қышлақ құрылысының негізгі точкасы Ташкентте. Давай кеткен тексерсін. Тексерсін. Бұл мүмкін емес. Мынау енді кемшілікті айтып жетіре алмаймыз. Кеп тексерсін болған.
Қазір соны сұранамыз. Адам жіберіп келіп тексерілсін. Қазір міне президент өзі. Документімізді де тексерсін, давай тексерсін. Қарар бердіңіз, июнь-июль, август айлары Абат масшифта, Абат махалляда құрылған су затларға пұлын істетті ме деп тексеруге қарар бердіңіз. Келді Ташкеннен, түсіріп көріп кетті, бірақ жоқ, нәтиже жоқ. Кім келгенде білмейсіз? Атын, фамилиясын айтқан кім? Өзі таңсыма да? Таңсыма! Ташкеттен келдің деп дейді. Келіп Ташкеттен келдің, алшығым дейді, шығамыз, айтамыз, айтамыз, түсіп, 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 келіп, нәтиже жоқ, жоқ. Келмейді, кеше алтыншы келемін деп кетті. Келген жоқ бірақ. Енді талабыңыз қандай бұл? Қалауыңыз болған келіп тексерілсін. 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 Мына котел мәселесі кейін. Мына котелді. Бізде котелді алып қоя алмаймыз сол. 8 миллион тұрады бір котел. Төрт қожалық өзі кем сонай. Кредит төлеп бізге. Кредит төлейміз. Айлығы 1 миллион, 1,5 миллион. Ол кредитке кете ме, басқаға кете ме? Или котеліміз енді қысқа қалай өзгертеміз білмейміз. Котел жанып кетіп жатыр. Состояние тут котел. Бәр аварийный состояние котеллар. Бір жайдың сыртына белгілі болып тұр, таза жайға ұқсаймыз, ұқсамай ма? Таза жай ұқсамайды. Ұқсамайды. Мұны сонамайды. Бір сізден өтініш, көмек берің бізге. Точно бәрін қоямыз. Кейін біздердің квартирамызға кіріп, түсірсеңіз, жаңа газымыздың шөтші газдың үстінде тұрыпты да. Аварийный состояние деп кетеді пожарныйдан келсе, органы. Бізде оны өзгертеміз, неге десе құрушы өзгерттері керек Оразбай аға. Бірақ тіл хат жазып беріп қойыпты дейді органға. Өзім өзгертіп береме 16 қожалықты деп. Мына домды кім өзгертіп берді? Тірі қожасын шығарып берді аварийныйдан. Онда видеоны бір заған не қылады? Подвалдың жағдайынан көріңе. Біздердің подвалды көріңе. Подвал айтылды ғой. Подвалды бір қатар. Бір қатар түсіріп түсіріп біздің подвалды түсіріп. Ысқаршылық, маса, ысқаршылық. Қаракан, мынадай қалай қаракан ұлшы. Қаракан. Ортайым кетті, мамам зорден шық қашып қалды үйден. Екі балам мен. Аз көріп түсіріп кетеміз. Түсіріп подвалды. Міне жанды. Иә? Иә, жанды. Кеткен тұра пожар келді ма? А пожар келген жоқ, өздері өшіріп, осы жерде тұрғын жасаушы халықтар тұрып өшіріп, өздері шара қолдарын өздері өздері. Бірақ ешкім келіп отырған жоқ. А осы қазының жанысының өшірді де болған, а? Иә. Қышлақымыз инвест келіп, фирмасына айтты, оның не жоқ. Нәтиже жоқ, міне көріп тұрғандай. Негізінде ақылы түсінбеймін. Мына өзі бір қателік қойылған, алдынан бір жылан жанған жоқ, газет жаққан жоқ. Мына жыл полный газбен осыған андай қабырға тығып, міне жатырсың. Мына қашан жанып кетті? Ау, бүгін осы қыста кеше. Қыста сөйтіп не қылдыңыз? Қашан жанды ма сол? Ау, кеше қыста? Күн суытқан уақытына. Кім? Сен тандыр қананы көрдің? Мына сұрақ қазір алып кетеміз. Жағаны шығарып қарамыз. Ау, жүр. Не сау жүр. Февральда жанып кетті. Өзі өткен жыл келіп тұрып, андай бірақ қателді не, несін әкеп запчасын әкеп салды. Шыбына ішейді болды деді. Ол ішлеген жоқ, енді пақтап кетті. Өзі бірақ қател қойылған. Қамбе подъезд күшінде ол жанып жатыр. Құрметті достар, міне. Өзінің Һәм машина жанып тұрсың ба? Нешінші котел ма? Просто, біреу айтты деген. Төртінші котел. Жанғаны ма? Төртінші котел, иә. Екі котел жанды, біз еткен аварийный шықты. Зорда ғой. Мына үшінші котел. Ана үшінші котел. Жанып кетті ма? Жанып түтеп кетеді. Ана жақтан түтін шығады далада. Арада өшіріп қаласа вентилдырады. Жақсы мен. Бұлар 8 миллион тұратын котел, біз оны қалай алып қоямыз білмейміз енді қысқа. Қысқа котел қойса болмас па еді? Бұл деген бір екі комнатылы простой үйде болатын зат та бір төрт квартираны ұстаған дегенше мына қысып кетеді, жанып кетеді, тартылады. Мына қара мінекей, сасыватыр ел қыста жанып еді мынау. Көрдік көрдік. Дефектілер, а? Екі мың он жетінші жылы салынған жай деп кім айтады ана жайды? Технозор дегенде бір келген жоқ, біле көрдім. Ана балам қолында қалды. Мынадағы знак жазған ғой. Мынаны көрдің? Мен енді кітап қасыңызда. Қара, міне жер. Мынаны деген зат жоқ. Міне жер, да.
Кеда ханды хананы көрсө бизден Чай, чай. Фасат отырды, бун ысталатын көздөр айтып кетип атыр. Фасат отырды. Мына чайдын нәтижесин кара. 2017-2018 киргенбиз бизер. Ким айтат дейсиз коя мына жай. Мына көрүп тур. Бирок кредит төлөп атырбыз. Бирок өкмөт кормайды өздөрү. Мисалы да тийин-матийин эсептесет бизер менен келип алып, светти, газды кыйып кетет. Жак 100 000 болсо кыйып турдук азыр, бушуктуп автоматикий. Атрандар ханамызды кара. Мисалы бизер ул ишинде бизерге азыр мисалы өкмөттө акча берип койду төлөйм деп. А бирок жагдай адам. Ана жолду көрүп кара, жартысына кум төктү, кече төктү аны да. Мине үйүмдүн акыбалы. А негизи жүрүү невозможно, жүрүп турбай деп кысып жүрөт. Биринчи ирет жүрүү. Мына жерлерде стяжка болуу керек го неге? Стяжка жок мине. Ана жерден өтүрүп тайып кете берет. Кара кен, мынаны өзү кара, мынаны кара, мынаны түшүр. Асыл стяжка турган жерге уксап тур мына кара. Жок. Жай шөк кетеди го. А оңзон жаңа фасад отурту өзүр айтты. Мына стяжкалар. Урматтуу достор, мына стяжкалар коюлуп кеткен. Үйдүн эсин өз кыйып алып, асфальт, бетонду. Бул үйдүн эси курдума? А, уяк, үйдүн эси кыйып алды да өзүнө. Мына жерге ма? Асын төңүрөгүнө кара. А, калган жерге жок да акыр. Эми эмне кылат? Башка жерине куя алмайды го адам. Аны жайды ызгарып. Аны хананын силерге бир ишинди көрсөтүп, жыма ата чок болуп атыр, чокка чыкпай болуп атыр. Ушундан исине чыдап болмайды го. Эсик айнек дегени жок. Мун салып берип кетти, мына шифр деген эми балда. Мен биринчи келем. Жакшы, исине чыдап болмайды. Мына жерде чапандар сасып кеткен. Жок, биз нешемиз? Бизди утуп кол. Жана өктөм деген адам бул өзү эч кимге багынбайды го. Бул багынбайды го. Неше калк суранып Нөкүскө Ташкентке сурганда алдыңызга келип бере алмадык. Бул жол Оразбай ааганы кууп, эмне кылып айтып, мына жакта ирип салдырбаган да, айна кадыларын. Айнаны жесиптеп салдырган Оразбай. Бизге калк кабыл ауканага да кабарлашканда улума иш натыйжа берди. Ал акеп келе алмады, өктөм деген подрядчикти. Мойнокта азыр куруп атыр, мойнокто жай куруп атыр өктөм. Мен ана шулардан бир түшөйүн. Биздин парламент. Мен жолдорубуздун акыбалы. Мынакей. Урматтуу достор, мына һәм кереклі жерге жетүү үчүн лайк басып барыңыз, ылтымас кылабыз силерден. Мына ашшени жок, улума. Ойбай. Кара киш түнде вообще мына жерде жүрүү невозможно. Жок, улума. Мына асфальттын ахвалы. Һәмме жер бардак. Мен подвалды кирин, биздин подвалды көрүп. Мына топуракты да казып алдың ба? Кимге? Жана Дырсуудун инженери бар, Бахадыр деген бала. Жок, Кужел акимине бардык дешеш. Жок, Эрмашевге кирдик. Жеңис Эрмашевдин алдына кирдик биздер экөөбүз. Кирдик, сурандык. Жаңбырдын суу мына жерге жыйналган алган, эки жакка толуп, мүмкүн эмес. Анан ойдун өзүнө 15 машин суу алдык. Ал сол кезде келди, жана Дырсуудун бастыктары. А бирок мына жолго төсөйдү. Оны айтсак, мына жердин топурагын казып мына жерге төсөдү ма? Оны айтсак, силерде доказательство кайда? Эмне телефонго түшүрүп алмайсыз деп өздөрүңүзгө. Жабысты. Ал бирок эми кара. Бахадыр деген бала инженери, Дырсуудун анын инженери Бахадыр деп фамилиясын билмейбиз. Мынакей, киши мен звондосом алмады. Кашан телефон кылып кеткендерин кара. Мына кылып кеткенин кара. Сол Кужелин акимине Жеңис Эрмашевдин алдына киргендеги адамдарына тапшырганда кылып кетип турган затын кара. Мына мына түшүнүм. Мына акыбалды көрүң мына караң аналды. Энди ул кеше суу баскандагы убактыбыз. Бул дөңгөлөк астына кирсеңиз подвалына. Иши толу суу, маса. Бунуку уж тамам. Берип атырбыз. Кеше суу деген мына жерге шегелди мына. Мына мынага шегелди суу деген. Подвалга кетти, подвал деген мүмкүн эмес. Таракан уже мынандай мындай таракан. Булардын жагы 5% Мен калады кышлак курулса эмне? Мына копарып калган мине оланып атыр кимдики. Кышлак курулса 5% сонунда келип иштеп берди кайта буларга. Бирок кылып тургандарын кара, кылганда бир өтүрк нерсе. Негизи цементи аз дейт. Өздөрү айтып кетет го жане. Халтура истеген. Халтура бир зат. Эми подвалга чыйып, подвалга. Мине мынаны түшүр. Мынан караң, качып берип атыр ушуну кара. Тастап атыр. Мына жака чыгып атыр ушу. Мына айна бар го, мына квартираң айнасы. Хозяйкасы өткөндө айтты. Мына айнадан
Стяжка куделіп кеткен. Кеше су басты ғой сонда. Міне, алайда басы. Яққа стяжка ма или жер ма? Стяжка. Бөлемейді қолып кеткен. Мына басыңды абайлан. Мына жерді қалмасаң. Міне. Ұзғар әкен әмі көпшіп кетті ғой. Аусын, су бас кетті. Аржақ көрді. Міне, шықа тұрқы бар ма? Шықа тұрқы ма? Стяжка. Стяжка, мен сұндай жатпан ма? Су бас кетті ғой кешегі де. Міне, мұна жауының сулары мен мұна. Кеше, ана бакабойдан кірген сулар ма бәрі. Көрбасы ба? Паракан, мұна. Міне, тұр. Міне, міне, кетіп жатыр. Топырақ екен мұны. Міне, топырақ. Енді банкі қойға болмайды ғой берген. Ішіне қойылу керек еді, мына ішінене. Проекті бар сұзат сол. Міне, абайдан бар. Мен енді қарды енді ұлдыма, сәшкам жоқ екен. Жоқ, мен ағыз жоқ. Бөлі мені екі пайдасы. Онда жаңағы сіздерге айтасы сынап атқан сәшкіңіз төбірек екен.